Сағат шиқылдап қоймады ғой. Е, мен қаяқтамын? Е, мен қаяқтамын вообще? Е, мә, мен қаяқтамын? Мына кузница ма? Е, менде креатив бар ма, не? Не болып кеткен кузница? По идее, мен нормально ұйықтадым. Так, креатив бар екен. Так, а, не, үстім ауыр болып тұр. Е, е, ах, так. Че за? Тоқта, маған не болып кеткен? Тоқта. У, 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 у. Бу, ух, е, мына үстімдегі зат бір ауыр болып тұр. Е, мына үстімнің затына не? Е, үстіме не болып кеткен? Е, не болып кеткен, не зат? Маған не болып қалды вообще? Не болып кеткен мынау? Қараңыз. Хей, бәріне сәлем, достар, сіздермен әдеттегідей Мелтай. Қалайсыңдар, достар? Короче, достар, маған не болып кеткен вообще? По идее, нормально жатып, нормально ұйықтаған сияқты едім. Менде креатив бар, сонда мен не, бір күн миллионер болып кеттім ба? Йо, так, деген қазір, опа, опа, сонда мен қалағанымды істей аламын ба? Е, күшті ғой, достар. Мә, маған, мен қалағанымды істей аламын, достар. Йо, короче, достар, енді мен вообще түсініп жатқан жоқпын, мен қалай менде бай болып кеткен. Түсін, мына заттарды қарасаңыз, жаман ауыр жүргенге. Йо, жаман ауыр. Так, тез егіп тастайық. Так, опа, опа, давай, достар, актив көтеріп лайк басып тастайық. Опа, е, мыналар кім? Тоқта, случайно автомат алып алсайыншы. Қаяқта еді автоматтар? Давай, револьвер жоқ, револьвер емес. Так, калаш алып алайық. Так, так, опа, тоқта. Е, сендер вообще кімсіңдер? Е, қаяқтан келдіңдер? Давай, айтыңдар, қазір атып тастаймын, маған бәрібір. Мелтай мырза, не деп жатсыз? Е, қаяқта Мелтай мырза? Сендер кімсіңдер вообще? Е, кімсіңдер сендер вообще, а? Біз сіздердің күзетшілеріміз ғой, танымай қалдыңыз ба? Так, дос, қаяқтағы, мә, достар, мынау, мыналар біз, менің күзетшілерім екен. Е, достар, жеке күзетші, охранник дейсің ғой. Сізге не болды? Неге бізді атсыз? Короче, сендер деген, мә, жарайды, танып көрейікші сендерді, тексеріп. Ей, черт қой мынаған, не болды сендер? Ей, атыстайын ба? Ей, кімсіңдер сендер вообще? Ей, ей, неге аттыңыз оны? Сіз бұл жерде адамдар менің май болады. Сол себептен, мә, бір күн бай болады дейсің ба? Қояй, сенбеймін мен. Иә, иә, шын айтады. Шын ба? Иә, шын. Иә, шын. Еу, еу, қал, еу, е, міне, итіп қаламыз. Е, достар, короче, деген бүгін мен деген, у, қазір көрейікші, не шығарады екен ба заттар, қазір көрейінші. Ройс Ройс, мына гелик. Так, тағы не? Мат жоқ, мотоцикл. Қазір осы заттар пока шығарайық. Е, мә, достар, қараңдар. Е, мал караван дейді. Е, че там, достар? Ройс Ройс дейсің ғой. Опа, е, басады ғой мынау. Так, елекке отырайыншы. Так, а, ой, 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 неғып отырып алдым ғой мен? Все, қараңдар. Е, сумка жатыр ғой. Опа. Е, гелик дейсің ғой. Дерзко, короче. Хотя бір күн болсын, менің арманым орындалды, достар. Енді деген маған жарайды, ақша алып көрейікші. Қазір. Е, мен қараңдар, достар, мен мынандай заттар толтырып ала аламын ғой. Қазір деген телефон. Мына бәрін бүйтіп лақтырайықшы. Так. Кажется, осылай. Йо, достар. Мә. Так. Чертеж деген не зат мынау? Қараңдар, достар, йо, менде қанша заттар бар. Мынаны ұстап жүрейін ба, не қылайын? Так, опа, қараңдар. Міне, достар, йо, мынаны қараңдар. Не деген, түк, тоқташы, мына не зат, оқып көрейікші кәні. Так. Америкадағы ең үлкен коттедж. Е! Америкадағы ең үлкен коттедж. Соны документін алдым мен, достар, креативтен. Е, кәні, тоқта, номер жазыпты ғой. Так, так, опа, так, номер, опа, опа. Так, алло, алло, так, Америкада коттедж бе екен? Иә, иә, коттедж. Короче, сол коттеджді маған беріңдер, короче, сатып аламын мына. Бұл сізге тегін ғой. Бұл сіздікі. Е, менікі ма, не бұл? Иә, сіздікі. А, давай. Базар жоқ, достар, бұл менің коттеджім екен ғой. Е, қалай? Сенбеймін, йо, достар. Мен, короче, ойламастан, ойламайтын жерден сондай бай болып кеттім. Мақұл, так, бұл заттар мені қызықтырмайды. Не заттар бар, қараңдар, мен барлығын ала аламын. Барлығын ала аламын. Достар, артынан дауыс шықса, ренжімейміз. Короче, достар, міне, қараңыздар. Мына кіресіздер де, костюм. Онда осындай кезде ит хаус жөндеп тастайын ба? А? Так, осындай заттар мына. Так, мына жерге не болған вообще? Так, все, удалить тастайық. Короче, мақұл, так, түсейік. Короче, достар, қараңдар, менде бәр. Так, осындай кезде, достар, мен комнатамды жөндеп алайын. Жөндеп алғым келіп тұр комнатамды. Өйткені мен креатив қашан аламын деп ойланып жүріп едім, енді міне сәт түсті. Осындай кезде мен қазір үйімді бітіріп тастайын, достар. Үйімді бітіріп тастайын. Міне, мынандай варианттар бар қазір. Фиолетовый бар. Мынау да әдемі. Фиолетовый әдемі. Заттар қою керек. Опа. Мына үлкен бір шкаф. Және де деген тағы да заттар бар екен. Достар, күте тұрын. Опа, оп, так. Бұл жерде, тоқта. Мынау ма? Не мынау? Ойбай, мынау мынандай дәу нәрсе екен ғой, мен кішкентай іліп қоятындай зат па деп ойлап тұрмын. Короче, бүйтеміз, короче, менде мынандай идея қазір. Бүйтесіздер да, и астына бүйтесіздер. Опа, осы затты аласыздар да. Қоймай ма? Мақұл. Бүйтеміз да. Осы жерге қос жер, осы жерге қойып қоямын. Былайша енді. Өйстіп қойып қойсам. Жоқ, былай. Все, осылай тұрады. Бүйтем да, қосам и ойнай берем. Все, енді бізге деген кресло керек. Кресло. Ақ, жоқ. Жарайды, ақ кресло алайын. Жоқ, қызыл алайыншы, қызыл, қызыл. Опа. Все, міне. Енді деген бізге кілем қояйық. Кілем қайда? Кілемдер қане? Так, опа. Мынаның астына қоймайды ма? Мақұл. Мынақа да қоймай ма? Мақұл, давай, давай, өйстіп қойып шығайық. Достар, сіздерге видео ұнап жатса, давайте лайк басайық, давай один активті көтеріп тастайық, достар. Мен сендер үшін қанша уақыт видео түсіремін, сіздер оны бағаламай жатсыздар. Давайте, достар, барынша қолдаңыздар. Достар, мен сіздерге тек қолдауды күтемін, болды. Осындай комната болды енді деген. Бір мынандай заттар қояйық та, бір әдемі бір мынандай қойсамшы, достар. Ортасына істеймін да. Вот осындай қойып қояйын. Өшіремін да, видео өшіріп қоямын. Все, комнатам бітті. Так, мына комнатаны да көрсетіп кетейін. Бұл бұны мен ағам жасады комнатаны. Сіздерге толықтай көрсетіп кетейін. Осындай, міне осындай шкаф, осындай кровать, мұнда осылай кетті, компьютер жатыр. Осындай кондиционер тұр, кондиционер өшіріп қоямыз, салқын болып кетіпті комната. Жарып кеттім ғой. Короче, достар, бәрі жауап атқан шығарсыздар, енді жақында сабақ болады. Иә, жақында уже сабақ болады екен. Көп видео түсіре алмаймын дегендей ғой. Так, жоқ қояйын. Короче, достар, лайк басып арнамыз жазып отырайық. Короче, достар, мен деген бәрін істей аламын ғой қазір деген, иә. Мынандай да істей аламын, мен қазір көрсетемін сіздерге. Опа. Ой, күтеміз да. Осындай зат қоюға болады, но мен қоймаймын. Так, не істесем болады, достар? Так, опа. Достар, жақында орманға шығайын ба? Давай жазып кетіңіздер орманға. Орманға шыққым келіп тұр менің, саяхат жасап. Бассейн бар екен, джакузи ма қалай білмеймін. Короче, мен, достар, ондай заттарды біле бермеймін мен, өйткені мен ондайларға бармаймын. Короче, осылай. Короче, достар, сіздермен болған мен Мет. Ал давайте, достар, міне бір күн осындай болдық. Давайте, достар, лайк басып арнама жазып кетейік. Давай барынша қолдаңдар. Мен сендерге қолдаңдар деп айта берем. Но сендер қолдамай жатсыңдар. Давай, достар, қолдаңдаршы. Ой, дейсің ғой. Давай қолдаңдаршы, достар. Сонда, достар, мен қуанышты боламын, достар, сіздер тіркеліп, лайк басып, арнама жазып істесеңдер, достар, маған өте қуанышты. Және мен 10 подписчикке қатты жеткім келеді, достар. Иә, ой, мына екеуі де бір. Қазір деген бұларды деген әтәт қыламыз, иә. Оны қалай әтәт қыламыз десеңдер, достар, былай әтәт қыламыз. Бензопиламен атет қыламыз біз оны. Иә. Е. Е. Е, құтырмаңдар. Ойбай. Не істеп кеттім, сындырып жібердім. Оп. Короче, достар, сіздермен болған мен Мелти. Ал давайте, достар, келесі видеода кездескенше.